Төркіндеу әр келіншектің парызы. Бұл дәстүр әлі күнге дейін өз маңызын жойған жоқ. Мұндайда қыздың ағайындары оған ерекше құрмет көрсетіп, риза етіп, аттандыруға тиіс. Мына ауылымызға құдалармен бірігіп қызымыз төркіндеп келіп қапты. Соған бұрынғы уақытта үлпіршек деген мына жылқының жүрегінен тамақ дайындайды екен. Соны біз бүгін мына сол үлпіршекті дайындайық деп жатырмыз. Қыз әрі жүрегімдесің сен, қайда жүрсең де деген мағынада екен. Міне құдаша дайындауды бастайық енді. Ал енді мына жүректі шын тазалаймыз. Мына жерде екі құлақ болады жүректің, оны да алып тастаймыз. Мына жерде шын қуыстаймыз, кәдімгідей еттерін жұқалаймыз алып. Енді мына шын тазаладық, осындай қуыс болады іші. Енді бұл ішіне жая, қазы тураймыз. Бұл жылқының жүрегінен жасалғандықтан мына өте құнарлы болады. Қан тамырлардың айналысына пайдалы, бүйрекке пайдалы. Жылқы деген ол күйіс қайтармайды ғой. Сондықтан холестерин аз. Енді мына етті турап алдық, жүректің ішіне саламыз бұл етті. Жүректің ішкі қуысын етпен толтырып болған соң, аузын инемен тігеді. Дайын болған үлпершекті баяу отта 2 сағаттай пісіреді. Үлпершек жүректің сыртындағы май. Қазақта әппақ, нәзік қыз балаға теңеу айтқанда үлпершектей қыз екен деп те жатады. Бұл шын мәнінде таңдайыңнан дәмі кетпес жеңсік ас. Қазақ дастарханындағы ұмытылып бара жатқан тағамның бірі.